Балалық шақ адам өмірінің ең тәтті кезеңі. Адам тәрбиесінің негізі де балалық шақта басылады. Ол тәтті қиялдар мен асқақ армандардың мекені. Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біз Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, Музарт тобының әншісі Сәкен Майғазиевпен сұхбаттасып, балалық шағына саяхат жасаймыз. Ассалому алейкум аға. Амансыз ба? Қош келдіңіз. Рахмет. Ага, уақыт тауып бізге сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Алдымен мынау асларына телеарнасының ұжымынан мынандай кішігірім сыйлығымызды қабыл алыңыз. Рахмет. Разы болсын. Рахмет көп-көп. Көңіл күйіңіз қалай аға? Тамаша көңіл күй. Ауа райы да керемет болды. Ауа райы да керемет. Ең бастысы отбасындағы ауа райы ғой. Жалпы мынау бағдарламамыз балалық шаққа саяхат қой. Балалық шағыңыз есіңізде шығар жалпы. Сол енді емсеміз есімде, сол 5 жастың, 4 жастың шамасында елді мекенімізді ауыстырғанбыз, жаңағы оңтүстік Қазақстан облысына қарасты Созақ деген шаһардың, Созақ ауданы, Созақ деген шаһардың өзінде туып, кіндік қаным тамып, балалық шағым өткеннен кейін сол мектеп қабырғасын Шу деген елді мекеннен бастады. Сол кезде көшіп баратқан кезімде есімде, жаңағы газ 53 деген бір три дейтін еді сол кезде. Сол автокөлікпен көштік. Сол кезде мен Бағдат деген досым бар, көрші. Сол екеуміз тайғылындай тепсіп өсіп, сол қоңыр басып Бағдат екеуміз жақсы дос болдық. Кішкентай болсақ та жаңағы достығымыз берік еді. Сол жаңағы машинаға, көлікке жабысып, менімен бірге Шуға кетемін деп жылаған есімде қалып кетті. Енді өмірдің жарқын кездері ғана көбіне есте қалады ғой. Негізі балалық шағыңыздың көбі сол Шуда өтті ғой. Балалық шағымның көбісі Шуда өтті. Қанша жасыңызда мектепке бардыңыз? Алғашқы ұстазыңыз есіңізде ма? Кім болды? 6 жасымда мектепке бардым. Алғашқы ұстазым Орал деген апайымыз болды. Әлі күнге дейін бар, Аллаға шүкір. Одан кейін енді бертін келе, енді бірнеше ұстаздар ауыса береді ғой. Әли деген ағайымыз болды. Одан бері қарай Қалдыгүл деген апайларымыз болды. Ұстаздарымызды ешқашан ұмытпаймыз. Аллаға шүкір, барған сайын аттың басын бұрып амандасып кетіп тұрамыз. Енді ұстаз жақсының ұстамы жақсы деп бекер айтпайды қазақ. Сол ұстаздардың жүріс тұрысының өзі бізге үлгі өнеге болды. Мысалға шын айтатын болсақ, сол ұстаздарды бала кезімізде ойлайтынбыз, бұл кісілерде тамақ ішеді ме екен деген сияқты. Қазір енді заманның ағымы ма, жоқ жаңағы ғаламтор желілерінің қатты бізге ашық жолмен таралып жатқандығының кесірі ма, зияны ма, кейбір жаңағы шетелдік жаңағы телехикаялардың зияны ма деп те ойлаймын кейбір кезде. Ұстаздарға деген, үлкендерге деген құрмет сәл азайып бара жатқан сияқты болып көрінеді маған. Неге десеңіз, шында жаңағы Тұрсынбек Қабатов айтпақшы, жаңағы шәкірттері, оқушылары, студенттері көлікпен кетіп бара жатып, ұстаздардың автобуспен үйге қайтып барататын кезі сондай заман туындап қалды, өкінішке орай. Ал енді шыны керек, ол кезде бір ұстазға қарсы келу, бірдеңе деп сөз қайтару, ол басқа сыймайтын, ақылға кірмейтін нәрсе. Қазір қарап отырсаңыз, жастар бірдеңе болса әкесіне жаңағы шағымданып барады, болмаса әке шешесі өздерінің жаңағы қызметін пайдаланып қоған лоқыл көрсетеді ұстаздарға. Сондай жағдайлар сәл сәл енді көңілге қаяу түсіреді. Енді ол кезде шынында ұстаздарымыз өте қатал болғанмен де бәрібір саған деген махаббат сезіліп тұратын еді. Қаншалықты қатты болса, соншалықты жұмсақтығын біз сезіп тұратынбыз. Ұрса да бір жақсы көріп ұрған сияқты болып сезінетінбіз. Шында көп ұратын ба еді? Аллаға шүкір, енді таяқ жеген жоқпыз. Енді қатал ұстаздарымыз болды. Оның ішінде жаңағы Әли деген ағайымыз химия пәнінен бері және бала кезімізде бастауыш мектептің өте қиын сабақ тұғын, бірақ Әли ағайдың өте бізге сабақты керемет өтетіндігі, өте күлдіріп, жаңа қаншалықты айтып отырмын, қатал болса соншалықты көңілді сабақ керемет өтетін.
жаңа химия қаншалықты қиын сабақ болғанмен, бұл кісі жағында көптеген эксперименттер жасау арқылы, тәжірибелер алмасу арқылы бізге көптеген жақсылықтарды үйретті. Мысалға жаңбыр жауып тұрған кездегі жаңбырдың қанша сантиметр жауғанын зерттеуді бізге баламызды сол кезде күлдіріп, соны бізге солай үйрететін тұғын. Мен іш пыстырмай сабақ өтетін. Әрине, бәріміздің жақсы көретін сабағымыз ол дене шынықтыру пәні. Маркаш деген ұстазымыз, еңбек міндетті түрде, Салыбай деген ұстазымыз болды. Мархабай Тасыбаев деген ұстазымыз жа дене шынықтыру пәнінен сабақ берді. Ол кісінің жүріс тұрысының өзі бізге үлгі болатын. Шынында қарап, ол кісі мен сияқты болыңдар, немесе олай істеңдер, олай істеңдер деп айтпаса да, қарап отырып, шіркін осы Мархаш ағам сияқты сегіз қырлы бір сырлы болсам, жаңағы ауыл, бүкіл ауылдың мен деген жігіттері ол кісіден қаймығатын, жаңағы болады ғой ауылдың бір батырлары. Сондай азамат еді, бірақ өте көркем мінезді, ешкімге артық әңгіме айтпайтын, өзінің орнын білетін керемет аға болды. Сол ұстазым әлі күнге шейін бар, хабарласып тұрамын. Мысалға сондай кісілерді мен нағыз ұстаз деп есептеймін. Түсінікті. Бала Сәкен кімдермен дос болды? Досты қалай таңдады? Мен шындығы сол, мен адам таңдаған жоқпын, адам талғаған жоқпын. Ең басы мен бір жақсы ұтымды түсім, Алла Тағаланың берген бір болмысы, табиғаты, мінезі, мен соған қатты қуанамын. Неге десеңіз, мен осы уақытқа дейінгі азды көпті жетіп жатқан жетістігім болсын, елдің назарында жүргенім, осының бәрі өзімнің ешқашан кеуде кермегендігімнің арқасы шығар деп есептеймін. Кейде мен жан жарымның өзі айтып тұрады, осы сенің адам талғамайтының, сен күштігің осы қасиетіңе қарай Алла Тағала ақ көңіліңе қарай беріп жатқан шығар деп ойлаймын деп, мен жұбайым да солай көбіне айтады, баға беріп жатады. Барлық спорттың түрлерінен белсенді болдым, барлығына жақсы қарым қатынаста болдым. Жаңа Мархаш ұстазым сияқты беделді болдым деп айтсам қателеспеймін. Кішкентай кезімнен бастап мектеп бітіргенге дейін де мысалға менен 2 жас 3 жас үлкен жігіттер мені құрметтеп өздерінің отырыстарына шақыратын, барлығы мені алақанына салып жүріп десем де болады. Өйткені қаншалықты көркем мінезді болсам соншалықты мінезді болдым. Мен де басымнан сөз асырмайтын жігіт болып өстім, спортқа бейім болдым, спорттың барлық түріне жан жақты болдым. Ең бастысы жаңағы қоғамдық тірліктерге жақсы араластым мектептегі, одан қала берді жақсы оқыдым, жасыратын жоқ. Кейін сол 10-11 сыныпқа келе берген кезде жаңағы жігіттігімді ұстап кеткен болу керек, шамалы еркін сый бастадық, шамалы сабаққа бей жай қарап деген сияқты. Ешкімді алалаған жоқпын, сен байсың, сен кедейсің деген жоқпын. Әсіресе сол кездегі табиғатым солай, енді әкем мен анамнан келген дүние болу керек, енді ата әже көргеннің белгісі болу керек. Шынында мен ешкімді алалаған жоқпын. Атқа мініп, асық ойнап, сақаға қорғасын құйып, қорада тұрған терінің бір бұрышын ойып алып, ләңгі жасап. Өскен Сәкен болдыңыз ба әлде сондай көріністердің бәрін үйде отырып терезеден қарай жүрдіңіз бе? Жоқ, құдай сақтасын. Енді үй күшік болған жоқпын. Мен әсіресе мен анамды таңғалады, сен үйде болған кезім аз болған негізі. Бала кезімде жаңағы қорғасын деп жатсыз ғой. Қорғасын құямыз деп шатасы баламыз енді әртүрлі сақ жасаймыз деп жаңағы қошқардың үлкен асықтарын алып, енді ол әсіресе оң қайға жақсы келу керек. Сосын жаңағы бүк түскен жағы саған жаңағы шиір лақтыруың ыңғайлы болу керек. Соған сақы құямыз ғой, жаңағы қорғасын құямыз. Қорғасын құятын кезде жаңағы кейбір асықтарды сындырып алған кездеріміз де болды. Жаңағы қатты ұрып морт сынып кетеді ғой, оның өзін бабымен келтіріп жаңағы шегені былай үлкен жүздік шегелерді, елулік шегелерді қайырып сонымен әдемі тесуің керек. Оның да өзінің шеберліктері талап етеді ғой оғанда. Ал бірақ балалықпен жарып алғанда кездерім болды. Жаңағы айтады ғой, қателеспейінше сен дұрыс жол таба алмайсың деген сияқты. Ондай да талай асықтарды құртып алған кездеріміз де болды. Ол кезде суперглей жоқ қой, жағы асықтар жастырып қоятын. Ойнадық, асықта ойнадық, ләңгіде теттік, футболда ойнадық. Бірақ енді жасыратын жоқ, сол кездерде шіркін, ай осы доптың жетіспегені өте қиын болатын. Мысалға бір Шымкентке барып келген бір ағаларымыз бір доп алып келсе, мә саған Ыбырайдың үйінде доп бар екен, Мархаш ағайдың үйінде доп бар екен, сондай ала доп деп соны бір таң қалатын біз, мә қол жетпейтін бір үлкен дүние болатын. Сонда мысалға бір футболдар көресің ол кездерде, мысалға Франция мен СССР ойнап жатады, сол кезде түнде футбол көріп жатасың, сонда
бир-эки үч топтор жүрөдү го жана. Артык туратын топторду анау топ аутка чыгып кеткен кезде экинчи башка допту берсеңиз, мә, 3-4 топ бар э, бир деп таң калып карап жүрдүңүз ал. Чыгар деп па? Бакытты кой деп. Ошондо жаттыгуу кезинде бүлкөн бир сетка сап экеп төбө салатын болсо, мындай телевизордон көрүп аузуңуздун суу коркуп отурат эле чыркын ай деп. Бирөө лактырып жүрсө го деп. Бирөө лактырып жүрсө бизге жетер эт деген сыякта. Жамау жамау көп топторду ойнадык. Энди карап отсаңыз, азыр Аллага шүкүр, мына заманда барлыгы бар. Сакен ага, балалык чагыңызда сизге ким көп акыл айтуучу эди? Кимдин акылын көп тыңдайтыңыз? Әкем марқұм осын кейін есімде жоқ екен, мен маған балам мынаны ұрлама, болмаса ұрлық жасама, екі алма, жақсы оқы, дұрыс жүріп тұр, болмаса төбелеспе, біреудің алажын аттама деп бірде бір рет айтпапты маған. Мен таң қаламын осы күнге шейін. Ол кісі көрсетіпті да маған, қарап отырсаң мен. Мен соны ұғына бастадым да, ол кісі жаңағы дүниеден өткен сайын, оны алыстаған сайын ол кісі маған жақындап келе жатқан сияқты, керісінше. Оның барлық қасиеттерін бойыма ен сіңіріп келе жатқан сияқты, балалықпен жүре тыңдаған шығармыз мүмкін. Ол кісі ештеңені маған тәпіштеп түсіндірген де жоқ, айтқан да жоқ. Өзі көп газеттен баса алмайтын, өзі көп кітап оқитын, өзі үйде кітаптардың 17-ші бетіне үй кітапханасы деп жазып қоятын. Әлі күнге шейін сол ақтарам 17-ші бетін қараған кезде үй кітапханасы деген әкемнің кітаптары өте сол кітаптарға көп қанық болып өстім. Енді мысалға мен бірден бір тәрбиешім әкем деп айта аламын мен. Ата көрген Бауыржанар, кеше көрген Томшер деп бекер айтпайды енді мысалға. Бізде ата мен әженің тәлімін тәрбиесін алып өстік. Сені қарама қарсы отырғызып қойып, айқайлап, жұлмалап, жұлқып, нұқып түсіндіргеннен гөрі мен байқағаным, мысалға балаларды кейбір кезде бір үлкен отырыстарға алып барып жатады, оның да пайдасы бар ма деп қалам. Енді сол сен ес білген кезіңнен бастап сен үлкендермен араластыра беру дұрыс сияқты. Әлгі айтады ғой, кісі болар баланың кісіменен ісі бар, кісі болмас баланың кісіменен несі бар дейді. Кейбір кезде кейбір балаларды қарап отырса өте зерек, басқа жерде ойын баласы болып бірдеңені шұқылап отырса да құлақ түріп отырады, тыңдап отырады. Бізге мысалға мен айтайын, бір соңында бір кітаптан баса алмадым демеймін, өте көп оқыдым, бірақ 24 сағат бойы кітаптан баса алмадым деп айта алмаймын. Бірақ десек те көп нәрсе жаңағы азды көп сөйлейтініміз ата мен әжемнен қалды деп есептеймін өз басым. Өйткені олар өте әсіресе атам марқұм Майғазы көп жаңағы жатқа жырауларды, ақындардың өлеңдерін жатқа айтып отыратын тұғын. Бұл жерде мен бірден бір тәрбиешім ата әжем, әкем, анам болды деп ойлаймын. Жаңа бір сөзіңізді айттыңыз ғой, кітапты көп оқыдым деп. Осылай сөйлеп отқаныңызда, осындай келелі сөзді айтып отқаныңызда жаңа кітапты оқығаның себебі ғой. Қандай кітаптарды көп оқыдыңыз балалық шақта? Балалар әдебиетінің барлығын, бүкіл кітапхананы тауысып шықтым деп айтсам мен қателеспеймін. Енді жаңа әлем балаларының әдебиеті мысалға қазір қарап отырсақ, Испандияр Көбеев ағамыздың жаңа ол кездегі Марк Твен, жаңа Том Сойердің басынан кешкендері деген сияқты кішкентай балалар әдебиетінің барлығын қалдырған жоқ деп айтсам болады. Ол кезде Қожа Ахмет деген ағамыз болатын ұстаз, онда мектепте сабақ берді. Оның жолдасы Баян деген апайымыз кітапханада жұмыс жасайды, жаңағы клубтың, мәдениет үйінің кітапханасында. Сонда жексенбіде демалыс деп жатпайды, сол кісілер жұмыс жасап жататын тұғын. Мен таң қаламын да. Кітапханада ғой. Кітапханада. Жексенбі күні міндетті түрде сол Баян апайға келіп кітаптар алып кететін тұғын. Жоқ дегенде 3-4 кітап алып кетемін. 3-4 кітапты бір аптаның ішінде тауысып, қайтып әкеп беремін де тағы 3-4 кітап алып кететінмін. Енді ана кітапхананың иісі, мәдениет үйіне кіргендегі мүлдем бөлек. Ол қазір емсеміс анда-санда бір есіме түседі де, иісі де мұрныма келеді де. Бірақ енді оны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Сонда жаңағы Баян апай енді бетімден шымшып кішкентай баламын ғой, қарсы алатынмын осы. Сон сондай барлық кітаптарды тауыстым, көп кітап оқыдым бала кезімде. Сіздің балалық шағыңыз 80-85 жылдар өтті ғой, ол кезде енді айтары көп ақсақалдардың көп уақыты ғой. Енді қазір де жоқ емес бар, бірақ азайды. Ақсақалдардың әңгімесіне қаншалықты құмар болдыңыз? Жасырасын жоқ, қазір бір жерлерге барып қалсаңыз бір нарды дейміз ғой, құмар ойындарды, болмаса карталар шашпаса бір аулада ойнап жатқан шалдарды көрген кезде жүрегім ауырып кетеді. Шіркін ай, осы кісілер жаңағы баяғы ақсақалдарымыздың қадір қасиетін берсе ғой осы кісілерге.
Осы нарды ойнап тұрған орнына бір сүре жаттаса екен ең құрмаса деген сияқты. Іште жаның ашып тұрады, Алладан дұға тілейсің шіркін ай, осылар тура жолға сала көр. Біз білмейміз ғой енді, Алла білуші. Алланың мейірімі шексіз. Ол шын мәнінде ағайын туыстарымен қарым-қатынас жақсы шығар, мүмкін басқа да көркем мінездері бар шығар, біз біле бермейміз. Бірақ ондай құмар ойын ойнап тұрған аталарымыз көрген кезде шын мен қатты аяп кетесің. Ал енді бала кезімізде қой кезек деген болды. Қой кезек қарап отырсаң көзді ашып жұмғанша кеп қалады қой кезегіміз. Сол қой кезекті күтіп отқан кезде сазда отырып ақсақалдардың әңгімесін тыңдайтын біз. Сол кезде жоқ дегенде шалдардың барлығы, жоқ дегенде бүкіл ауылдың шалдары жаңа қой кезекте сазда қойды күтіп отқан кезде білеміз ғой енді. Болмаса кез келген ақсақал бір біріне сілтей салатын, кез келген отырыста жаңағы құран бағыштауға бір астың кезінде болсын. Бәлеше сен Құран бағышта жібер десе, сол кісілер жаңағы Фатиха мен Ихласты білетін. Қазір жасырасым жоқ, өзіңіз айтпақшы, кейбір ағаларымыз, ақсақалдарымыз соны білмей жатқан кезде қынжылып қаласың іштей. Мен Фатиха мен Ихласты сол кісілерден жаттадым. Сіңіп қалды құлағымызға. Ауыл ақсақалдарынан. Мен мысалға атам марқұмнан, әкем марқұмнан жаттадым. Олар алып отырып бас біріге қалса, дастарханға жинала қалса болды. Біз бір жақсы қасиет деп ойлаймын молда, мысалы бір жаңадан бір кісіге қосылса да ай лахи әумин деп отыраға дұға етіп дастарханға береке берсін деп. Соны енді әсіресе біздің ауылымызда кәріш деген ақсақал болды, соғыс ардагері. Мен атам марқұммен бірге соғыста болды. Сосын енді көштен деген ақсақал болды, кәріш деген ағамыз болды, көштен деген ағамыз болды. Біздің жаңағы майғазы атам қайтыс болғаннан кейін сол кісілерге жүгіндік. Қандай да бір мәселе болса, бір асыл әулетімізде бір қандай да бір қуаныш жағдай, бір өмір болғаннан кейін қиындықсыз болмайды, қандай да бір қиын жағдай болмасын, ақсақалдарға жүгінетінбіз. Барып солармен кеңесеміз. Анам келін болса да сол үйге барып кішірейіп ақылдасып отымен кіріп күлімен шығып деген сияқты. Бұл туыстық қарым қатынас деген үлкен адамның өмірінде маңызы зор деп есептеймін. Бала Сәкеннің өмірлік бір қағидалары болды ма? Мәселен, мен өмірімде мынандай темекі шекпеймін, арақ ішпеймін болды, немесе бір опық жеп қалып болды, енді осыған жоламаймын деп сондай бір қағидаларыңыз болды ма балалық шақта? Аллаға сансыз шүкірліктер айтамыз. Әкем жақсы қызметте болды, бухгалтер болды, жаңағы есепші, одан қала берді, кассир болды. Ақшадан, дүниеден қысылған жоқпыз, аллаға шүкір. Орташа деңгейде өмір сүрдік. Өз қолымызға өзіміздің аузымыз жетті, былайша айтқанда. Сол кезде тұрып мен ойлайтынмын, шіркін, бір жаңағы қиындық көріп жүрген қызды адал жар ғып алсам, соны бақытты қылсам деп ойлайтынмын. Бала кезімде? Бала кезімде. Өйткені көріп өстік қой, ауылда бір жағдайлары нашар болып, жаңағы бір әкесі арақ ішіп, үйіне бір ойран салып, сөйтіп бір қиындық көріп жүріп, тіпті сабаққа келуге алып жүретін қыздар болатын. Шіркін ай, соларды аяйтын. Сондайлар сөйтіп осындай арақ деген бәлеге өмір жоламаймын деп кішкентай кезімде ойлайтынмын. Сонда әсіресе сондай қиындық көріп жүрген қыздарды бақытты қылсам деп ойлайтынмын. Бала кездегі жаңағы енді осыған жоламаймын деген нәрсе, және дәмінде татып көрген жоқпын деп айтсам болады. Мен нашақорлықты өмір көрген жоқпын, көргім де келмейді, осы бәледен аулақ болса екен деп ойлаймын әсіресе жастарды. Әшейін бір дәмін көре салайын деп кейбіреулер соңына түсіп кеткен жігіттерді де көрдік. Сосын құмар ойынға мүлдем жолаған емеспін. Жақындамаймын да, жаңағы карта деп атады ғой. Оған жаңағы бір күні бір досымыз кекетіп қалды енді қалжыңдап. Жаңағы казинолардың, құмар ойынның жаңағы отаны осы Алматыда бар кезде, Қазақстанның бұрыш қалаларының барлығында болған кезде. Сонда осының не керегі бар анау мынау деп сөйткен кезде, сен қорқасың дейді да, сен ақша мүмкін жаңағы мәрт емес шығарсың дейді да, сен ақшаңды жоғалтып аламын деп қорыққандығыңнан сен құмар ойынға жақындамайсың, сен дүниеге жақындаусың дейді да. Сосын айттым, барға қанағат қылмай соны екі есе үш есе өндіріп алғысы келіп отқан адам дүниеге құмар ма, жоқ барына қанағат қылып отқан мен дүниеге құмарым ба, сен өзің саралап аш дедім да ана жігітке. Аузына құм құйып былайша айтқанда. Сол сияқты ол деген құмар ойын деген өте қауіпті нәрсе. Ол құмар ойын ойнайтын жігіттердің арасындағы сол әлемдегі бір айтылатын әңгіме бар. Егер
казинодан отам деген арманың болатын болса, өзің казиноң болсын деген. Өздер арасында қанат тырнақ шайшын айтайын, қанат сөздері бар екен де. Өзің казиноң болған кезде ғана отамайсың дейді ғой. Отамайсың деген сөз де. Сол себепті оны оту мақсатында ғана емес, ол деген ол деген сен бала шағаңды ұмыту деген сөз, уақытыңды сарп ету деген сөз, дүниеге құл болу деген сөз. Сол себепті мен осы құмар ойынға және нашақорлыққа жолаған жоқпын, жоламаймын да. Сәкен аға, қазіргі кезде мынандай оқиғалар жиі болады екен. Қазақ айтады ғой, әке шешең жынды болса да байлап бақ дейді ғой. Әке шешенің айтқанын істемек түгілі қазір оларға қарсы шығып ұрсысып, тіпті әкесі немесе шешесі ұрсып ақыл айтатын болса ренжіп үйден кетіп қалатын жағдайларды естіп отырмыз. Бала Сәкен, ата анасына қаншалықты қамқор болды, қаншалықты әке шешеңіздің айтқанын істедіңіз? Мұндай бір ластылықтардан аулақ болған шығарсыз. Аллаға шүкір, мен әкем тағы айтайын, ол кісі қол жұмсап көрген емес. Жалғыз маған емес, бүкіл әулетте ешкімге қол жұмсап көрген емес. Ол кісі мысалға бір енді бала болғаннан кейін бірдеңе бүлдіресің, жаңа айтып отырмын ғой, бала болғаннан кейін арасында жаңа мінез көрсетіп қоясың деген сияқты сондай жағдайларда әкем деп сәл өссе болды бізге жететін. Кәдімгі шынымен жаңағы сөз сүйектен өтеді деген рас екен, сондай дәлел. Бізге балам оның не деп айтқан емес, сен сенесіз ба? Деп осылай бір ауыр күрсінді ма, бізге кәдімгі жанымызды қоярға жер таппай қалатынбыз. Ол оны Алла көріп тұр, оны ешкім жоққа шығарамайды. Бүкіл ауылда айталады әкем көркем мінезін, ешкім жаңа ала жығынаттаған емес, ешкім малдың кесегінен өткен емес. Әсіресе әкемізді, әпкелерім болсын, ағаларым болсын, інілерім, қарындастарым болсын, әкеміздің сол дауыс көтерген естімей кетті. Әкем марқұм бір дауыс көтермей кетті. Оған біз мәжбүрлеген жоқпыз, Аллаға шүкір. Сансыз шүкірліктер айтамыз, әрине бір әулет болғаннан кейін әрқайсысының әртүрлі мінезі болады, кемшіліксіз отбасы болмайды, кемшіліксіз адам болмайды. Бірақ десек те әкемізді жерге қаратқан жоқпыз. Өзіміздің тәлімімізбен, тәрбиемізбен, білімімізбен ұлын ұяға, қызын қияға қондырып әкеміз о дүниелік болды. Ал енді мен әсіресе бір қатты әсерін байқаймын осы көптеген сериалдардың, тіпті жаңағы шетелден келіп жатқан кейбір мультфильмдердің біздің балалардың санасын улап жатқанын мен байқаймын. Неге десеңіз, мысалға жасырмай ақ қояйық, аттарын айтсам жарнама болып кетер, Никелодеон дейміз, басқа да бір арналарда бір парақтап көріп қалсаң, у меня своя жизнь, ты не вмешивайся, мама деп атады. Сондай нәрсені көріп өскен бала әрине ол анасына оны айтады. Мен өз өмірім бар дейтінді алға тартатын балалар көп болып жүр. Алла ондайдан сақтасын дегім келеді. Мен Аллаға шүкір бала кезімде ондай болған жоқ. Тек қана әке шешелеріміздің үдесінен шықтық. Не айтады, соны істедік. Енді өздері үлгі болып тұрған адамнан асып, мен тағы айтқым келеді. Өткенде де жаңа асыларына да берген сұхбатымда айттым ғой. Өзің арақ ішіп отырып, балаңа арақ ішпе деп айту ақылға сыймайтын нәрсе. Сол себепті кез келген адам өз үлгі болу керек деп ойлаймын. Аллаға сансыз шүкірліктер айтамын. Балалық шағыңды сағынасыз ба? Қай сәттерін сағынасыз әсіресе? Әрине, әр мезгілдің өзіндік уақыты бар, бірақ балалық шақ енді ештеңеге айырбастамайтын, қайғысыз, қамсыз, не ішем, не жейім деп уайымдамайтын кез ғой. Әрине, сағынамын балалық шақ. Балалық шақты қадірлей біліңіздер. Рахмет, Сәкен аға, уақыт тауып бізге сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Сіздің тәтті балалық шағыңыз өзіңіздің балаларыңызға да бұйырсын дейміз. Рахмет, Алла разы болсын. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Өздеріңіз ойлағаннан да көп жақсылықтарға кенеліңіздер. Аман сау болыңыздар. Ахау туған елім, өскен жерім.